Армысыздар, ардақтағайын эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағанды облысында тауар тасымалдайтын жүк пойызы апатқа ұшырады. Қарағандыда соңғы жылдары дүниеге келген сәбилер саны артты, бірақ оларға балабақша жетпей жатыр. Көксу ауылындағы АКП 59-да 9 әйелдер колониясында сұлулар байқауы өтті. Қарағанды облысында тауар тасымалдайтын жүк пойызы апатқа ұшырады. Саран қаласы маңында көмірге лық толы 3 вагон рельстен шығып төңкерілген. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Куәгерлердің айтуынша оқиға сағат 19:30 шамасында орын алған. Әзірге полиция қызметкерлері тексеру амалдарын жүргізіп жатыр. Ал Қазақстан темір жол мамандары болса, ол жайында қандай да бір мәлімет беруден бас тартып отыр. Жүк толы 3 вагондардағы көмір жекеменшік компаниясының иелігінде көрінеді. Ұлттық тағам өндірісімен айналысатын Қарағанды кәсіпкерлері билік тарапынан қолдау көрмей елімізде ашынып жүр. Мәселен, бие сауып, қымызды саудаға шығарып жүргендер үшін кәсібін дөңгелету күн өткен сайын қиындай түскен. Себеп оларға сауда орындары оңайлықпен берілмейді. Берілсе, кәсіпкер қымызхана ретінде тіккен қараша үйлері шенділердің көздеріне күйік болады екен. Тұтынушының сұранысын арттырып отырған сусының бейнетін арқалаған ағайын ұлттық тағам өндірісіне билік назар аударса деген базыналар да бар. Жылқының еті жегенге ас, қымызы таптырмас сусын болатыны баршамызға аян. Дертке шипалы қасиеті бар сусынды тіршілік көзіне айналдырған кәсіпкерлердің бірі Гүлжан Төлеутаева. Аталған тағам өндірісін бір биеден бастап, осы күнге дейін 30 басқа дейін жеткізген Мөлдіровтер отбасы кәсіпті бастауға жиған тергенінің барлығын жұмсадық дейді. Бір биеден осы фонд финансовой поддержкиден үйімізді залогқа қойып 1 миллион ақша алғанбыз, содан 4 бие алдық. 4 бие алып, содан осылай осы уақытқа дейін міне 30 биеге осы биенің ақшасымен ғана алып келе жатырмыз. Биені кішкене ақша жинасақ, шөпке жемге, одан кейін осы бие сатып аламыз. Абылайық неден көмек жоқ ешқандай. Биыл қымызхана ашпақ болған отағасы Сансызбайдың жоспары жартылай орындалмай қалды. Дөскей ауылына барар жолдың бойында жолға алған жерде кәсіп алға баспай жатқан көрінеді. Октябр аудан әкімшілігінен келген бір топ шенділер құрылып тұрған екі күйгіз үй сырты безендірілу жарамайды деп соқтығыпты. Ақыр аяғы біреуін алып тастаған. Кәсіпкерлер әлгі күйгіз үйді сатып алуға жұмсаған 700 мың теңге қаражатым желге ұшты деп налайды. Биыл екі күйгіз үй тігіп ашқанбыз. Оның біреуін алғызды, ел басы келеді, бәлен болады, түлен болады, алып тұсандар деп. Содан бір неге жолғып, соның жерін аренда қалдық, айына 20 мың төліп, соған беріп тұрамыз, орысқа 20 мың. Қазақ десің өзің етеді, енді басқа не деп айтамыз. Сенді акиматқа бәріне бардық, жер сұрап, оның бәрі сатылып кеткен дейді. Қымыз саудасында жүргендердің мұңы бұл ғана емес. Қомақты сома талап етілетін базарлардан қашып жол жиегіне бір екілі қымызын саудалайтындарға полициядан бастап дәрігерлерге дейін қас. Ал заң жүзінде қымызхана ашқандардың шекесі қызып тұрған анау. Билік мойын бұрмаған іске өңіріміздегі құрылған кәсіпкерлер палатасы назар аударған сыңайын танытты. Оның өзінде де айта-айта ауыз алған арыз армандарыңды қағазға түсіріңдер деп қарап отыр. Сіздер өзіңіз бе, немесе бірігіп кеңес құрасыздар ма, өз сұрақтарыңызды бізге қарай жолдаңыз, біз қарай оны субсидия жағынан дедіңіз, соның бәрін айтыңыз, біз әрі қарастырамыз. Бүгіннің өзекті мәселесіне айналған ұлттық тағам қымыз өндірісі тақырыбы арнамыздың шахар бағдарламасында талқыға түседі. Бағдарламаны сенбі күні кешкі сағат 19:00-де тамашалаңыздар. Айман Сағатай, Айдын Жаққан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда дүниеге келген сәбилер саны артты. Соңғы 6 айдың өзінде облысымызда 4000-нан астам бөбек туылған. Бір айта кететіні, бұл нәрестелер көп отбасының тұңғыштары екен. 2002 жылдармен салыстырғанда 1,7%-ға артып, кеншілер өңірі Қазақстан демографиясын көтеруге зор үлес қосуда.
Тәуелсіздігіміздің алғашқы жылдары бала тууды шектеген халқымыз қазіргі таңда бірқатар ілгеріледі. Себебі 2000 жылдары бір жылда 5000 сәби дүниеге келсе, араға 10 жыл салып бала туу көрсеткіші артты. Ағымдағы жылдың соңғы 6 айының өзінде облысымызда 4200 бөбек дүние есігін ашқан. Бұны статистика департаментінің мамандары халықтың жағдайы ғана емес, отау тіккен жастардың саны көбейгенімен түсіндірді. 2002 жылы облысымызда 5045 бала туылды. Содан бері жылда көтеріліп отыр. Өткен жылы 11868 сәби туылған еді. Бұл халықтың көбейгенін білдіреді. Және аналар да өте жас, олардың жас аралығы 20-29 жаста. Алғаламызда 75 мектепке дейінгі мекеме болса, онда 15 мыңнан астам бүлдіршін тәрбие алуда. Бала санының күрт жоғарылауының арқасында тіпті балабақшаға кезекке тіркелгендер санды артып отыр. Бала туу қарқыны өскендіктен және халықтың қалаға көшуі байланған Қарағанды қаласының мектепке дейінгі мекемелерге қажеттілігі арта түсуде, әсіресе Октябрь ауданында. Балабақшаға кезекте тұрған 0-6 жастағы бала саны 22849 бала, оның ішінде 3-6 жас аралығындағы бала саны 10800 бала. Ұзын сонар осы тізімде Артур Вундердің қызы да бар. Ол 3 жастағы кішкентайын кезекке туу туралы куәлігін алған кезде қойған. Алайда әлі ел қатарлы балабақшаға бармайды деп қынжылады. Оның тұңғышында да дәл осындай жағдай болған көрінеді. Менің үлкен қызымды кезекке қойып, күте-күте шаршағанбыз. Ақыры балабақшадан бірінші мектеп табалдырығын аттады. Тек екінші сынып оқып жатқанда кезегі келді. Балабақшаға әкеліңіз деп қоңырау шалды. Қала тұрғыны Маржан Досмұханова да 3 баланың анасы. Ол кезектің жылжымайтынын анық. Оны кенше тіркеуге бермегенім абзал дейді. Жаңағы кезек келмейді дейді. Балабақшаның кезегі келмейді, сондықтан оны бергеннен пайда жоқ. Сондықтан әжеміздің балабақшасындамыз. Мен өзім жұмыс істеймін мектепте, сондықтан әжеміз бағады. Өңірімізде бала туу қарқыны өсіп, елдің демографиялық ахуалы оңалды десе де, нәрестелер үшін мемлекеттік мектеп алды мекемелердің есігін ашу әлі алыста. Себебі қаламызда биыл салынып бітуі тиіс 11 балабақшаның құрылысы басталмаған күйі бағдарламаның өзі аяқсыз қалған болатын. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды өңірін ғалымдар пилотсыз басқарылатын ұшақтың көмегімен зерттемек. Көптеген тарихшылардың сөзінше Сарыарқа даласында қазақ халқының тарихында жаңа беттерді ашатын маңызды жерлер көп. Кейіннен табылған Ғұнтай басына жататын Қорғандар Ұлытау баурайында Шыңғыс ханның тұңғыш ұлы жошының кесенесі болғанын дәлелдейді. Ұлттық экспедиторлар Ұлытауда қазаққа тән ашылмаған тың дүниелер көптігіне сенімді. Оны зерттеп, жарыққа шығару және әлемге таныту мақсатында жұмыс істеуге Қазақстанның 30 археологы атсалысуда. Ол үшін ең әуелі оларға географиялық картаны жаңартып, жаңа туристік жолдар салу керек. Сонымен қоса деректі фильм түсіруде жоспарлануда. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный.
Бүгін қаламызға Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек келіп, жастар ұйымдарының өкілдерімен кездесті. Сондай-ақ, басқосуға кәсіпкерлікпен айналысуды қолға алған жас кәсіпкерлер де қатысты. Бейресми жағдайда өткен кездесу барысында қоғаммен жастар мәселесіне байланысты бірқатар мәселе қозғалды. Бүгінгі таңда облысымыздағы барша халықтың 26% жастарды құрап отыр. Елбасымыздың салиқалы саясатының арқасында жастар ісі қолға алынып, бірқатар мәселелер шешімін табуда. Партия төрағасының бірінші орынбасары барша нұр отандықтарға алға қойылған міндеттерге жауапты қарап, айқын жолды айқындай білуді тапсырды. Елбасымыздың ел экономикасы мен әл-ауқатын арттырудағы басты міндет жастарға көңіл бөлу екендігін білесіздер. Соның айғағы бүгінде Жас Отан жастар қанатында құрамы жыл сайын артуда. Ел президентінің бастамасы мен 30 елдің қатарына ену біздің міндетіміз. Ел ертеңі кемел болашағымыз сіздер жастар, талпыныңдар, еңбектеніңдер, ел үшін аянбай еңбек етіңіздер. Кездесуге Жас Отанның еріктілері де қатысты. Биыл олардың күшімен апатты жағдайға душар болған Көкпекті кентінің 17 тұрғын үйі қалпына келтірілген. Ағымдағы жылы көкпектілік тұрғындардың қиындыққа тап болғанын естіген жастар қатары жиналып қол үшін созды. Қоқысқа айналған жерлерді тазалайтын топпен арнайы құрылыс жасағы да жүрді. Әрине біз әрге жүкті жұмыла көтеруге дайынбыз. Жыл басынан бері партияның облыстық филиалының кеңес орталығына баспана жұмыспен қамту мәселелеріне орай 766 азамат ақыл кеңес сұрай келген. Жастар қанаты Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының құрылымдық бөлімшесі ретінде қолданылып, жас ел құрамы қаламызды көркейтуге өзіндік үлестерін қосуда. Алайда 2010-2014 жылдарға арналған жас ел бағдарламасының келер жылы қандай бағдарлама аясында жүргізілетіні белгісіз екен. Партия тарапынан республикалық деңгейде жас ел еңбек жастарының жұмысын келер жылы жалғастыруға қолдау болды деген сенеміз. Елбасы да осы Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті сессиясында еңбек жастарының жұмысын атап өткен болды. Партия төрағасының бірінші орынбасары жас ел бағдарламасының маңыздылығын атап өтіп, алда бұл тақырыптың қайта қаралатынын жеткізді. Жиын барысында өңіріміздің жастары алға қойған мақсат міндеттерді айқындады. Мақсат Бисенаев, Нұрсұлтан Исаев, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалының жаңа басшысы сайланды. Бұрынғы төраға Бауыржан Әбдішевтің басқа қызметке ауысуына байланысты, оның орнына облыс әкімі қызметіне жақында ғана кіріскен Нұрмұхамбет Әбдібеков сайланды. Қарағанды облысына арнайы іссапармен келген Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек партия филиалының жаңа басшысын лауазымда қызметімен құттықтады. Сонымен бірге Нұрмұхамбет Әбдібековке партияның жаңа үлгідегі билетін тапсырды. Оның кандидатурасын жиынға қатысқан партияның белсенді мүшелері мен әртүрлі деңгейдегі мәслихат депутаттарының барлығы қолдады. Қарсы болғандар мен қалыс қалғандар жоқ. Әрине, осы жұмыста барлық жинаған тәжірибемізді жұмсап, барлық біліктілігімді салып, күшімді салып, аянбай жұмыс істейтінімді уәде бергім. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Халықаралық қаржы корпорациясы Қарағанды облысындағы жеке және мемлекеттік секторда тиімді шарттармен несиелендіруі мүмкін. Бұл өз кезегінде облыстың экономикалық дамуына серпін берсе, инвестиция тарту мәселесінде аталған ұйым қолға алатын болады. Облыс басшылығы қаржы институты өкілдерімен арнайы кездесіп, екіжақты әріптестікке жол ашатын меморандумға қол қойды. Кездесудің басты мақсаты жеке секторлардың мүмкіндігін арттыру мен инвестиция тарту көлемін ұлғайту. Сонымен қатар жекелеген өндіріс орындарының озық технологияларға қол жеткізуіне септігін тигізбек. Біз халықаралық қаржы корпорациясының бүкіл әлемдік рейтингіне көш бастап тұрғандығын білеміз. Екі жақты келісіммен көптеген істерді атқаратынымызға сенімдімін. Біздің жобалардың барлығы күн тәртібіндегі маңызды ғимараттар, инвестиция тартылып, миллиондаған қаржы құйылуда. Уақыты келгенде өндіріс орындары қанатын кеңге жайып, халық игілігіне жарарына сенімдімін. Осында келісіммен қолға алынған маңызды жобалардың бірі Шерубайнара Талдықұдық өндіріс орындарына миллиондаған қаржы инвестицияға тартылып, құрылысы 2018 жылы аяқталмақ. Тұрғындар үшін жұмыс орындары да ашылмақ. Мекан Муаззам қарағандылықтармен келісімге келудің маңыздылығын өндірісті өңірдің болашағымен байланыстырды. Әрине, біздің корпорация әлемнің түкпір-түкпіріндегі маңызды өндіріс орындарына несие беріп, инвестиция құюда. Қазақстан Республикасының оның ішінде орталық Қазақстан өңірінің мүмкіншілігі мен тарихы бізге таныс. Келешекте бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, табыстарға жетеміз. Жиын соңында облыс әкімдігі мен халықаралық қаржы корпорациясы қызметкерлері екі жақты меморандумға қол қойып, алда тұрған міндеттерді бірлесе шешуге қол алысты. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Аймағымыздағы әйелдер түрмесінде дәстүрлі арулар сайысы өтті. Өмірдің бұралаң жолында әртүрлі жолмен айыпты болған нәзік жандылар Көксу ауылындағы АК-159-да 9 түзету мекемесінде жазасын өтей. Жылдағы дәстүрге айналған байқауға 30-дан астам қыз-келіншек тілек білдіргенмен ақтықсында 9 ару бақсынады. Шараның ең жас қатысушысы 9-шы нөмірлі 21 жастағы Айгерім Мырзабаева. Ол алаяқтықпен ұсталып қылмысты болған. Спорттық гимнастикадан 3-ші санат иегері. Түрме ішіндегі сайыста алғаш өнер көрсеткен ол, мұнда келгенше түрлі байқауларға қатысып үлгерген. Оның актерлық пластикалық екенділігін қазылар жоғары бағалады. Бізде әйелдер тату тұрады, себебі бұл жерде оңай емес. Сайысқа біраз дайындалдық, әкімшілік тарапынан да көп көмек болды. Оларға рахметімді айтам. Мен де үйге қайту үшін де осы жерден бал жинадым. Үй ішіне сәлем айтамын. Арулар сайысына қатысушылар ән айту, би билеу, спорттық, гимнастикалық шеберліктер бойынша түрлі өнер түрлерінен сайысты. Оларға әр сайыстың үлгісіне сай арнайы дайындалған костюмдерін түрме ішіндегі шеберханада тігіншілер тігіп берген. Мұндағы қыздар қиындықтарға бірлесіп қарсы тұратындықтан сынақ барысында да бір-біріне көмектескен. 9 үміткердің барлығы да әртүрлі өнерге бейімі бар жандар. Ал түзету мекемесі басшыларының айтуынша байқауға барлық жағдай жасалған. Шараны өткізудегі негізгі мақсат жазасын өтеушілерді эстетикалық талғампаздыққа, жақсылыққа тәрбиелеу, жан сұлулығын қалыптастыру болған. Біз шамамен бұл сайысқа 1,5 ай дайындалдық. Қатысушылар өздеріңіз көргенде шынайы дайындалған. Бұл жер түрме болғандықтан бәрі заң аясында ғана жүзеге асады. Оларға жас ерекшелігіне немесе жазасына қарай шара қолданылады. Сайыс соңында Айгерім Мырзабаева жеңімпаз атанды. Белгіленген орындармен қоса арнайы номинациялар бойынша да жүлделер тағайындалып, барлық қатысушылар да сыйлықтармен марапатталды. Қазақстанда 6 әйелдер түрмесі бар. АК-159-да 9 түзету мекемесінде 1000-нан астам әйелдер жазасын өтеуде. Отбасында ана жар болатын арулардың түрме сахнасынан жарқырай көрінгенде, бұл қоғамның ащы шындығын еріксіз мойындатқандай. Темір тордың ішінде темір тәртіп болғандықтан нәзіктік пен сұлулықты сақтау қиын. Дегенмен біздер әйел болғандықтан ізгілікті сақтауға тырысамыз, дейді сайыскер қыздар. Жаңабек Наров, Нұрсұлтан Исаев, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қараған телеарнасы. Қазақ телеком акционерлік қоғамы қазақ тілін дамыту үшін игі шараларды қолға алды. Өз қызметкерлерін мемлекеттік тілде сөйлету, іс-қағаздарды төл тілімізде жүргізу мақсатында 2 күндік семинар ұйымдастырылуда. Республикамыздың 5 облысынан 58 делегат қатысқан семинар соңы телеком жұлдыздары атты ән байқаумен аяқталмақ. Қазақ телекомның мемлекеттік тілді енгізу және дамыту семинарын өткізу биыл Кеншілер шаһарының кеңсесінде бұйырған. Солтүстік аймақтық семинарға Қостанай, Павлодар, Ақмола, Қарағанды облыстарымен бірге Астана қалалық байланыс қызметкерлері қатысуда. Бұл жиынның бірінші күні атқарылған істерге алдағы жоспарға ерекше мән берілді. Біздің қоғамымызда осы тіл мәселесі жоспарланып, бағдарламамен бекітіледі. Биыл жылы осы біздің мемлекет бойынша 2011-2020 жылдарға арналған бағдарламаға сәйкестендіріп, біздің қоғамымызда былтыр 2011-2013 жылдарға арналған бірінші кезеңі ақталды. Қазақ тілін дамыту үшін тек семинарлар мен конкурстар ғана өткізіліп жатқан жоқ. Қазақ телекомның ұйымдастыруымен тілтаным атты арнайы сайт қызмет іске қосылған. Бұл жерде тілді қалай үйрену керектігі, мемлекеттік тілде дамыту үшін қандай шаралар өткізіліп жатқандығы жайында барлық ақпараттар бар. Бірақ біздің бастауымыз бағанағы Келес қыз айтып өткенге 1997 жылы бастау алған болатын. Содан бері қарай қаншама жұмыстар атқарылды. Дегенмен ол кездегі біздің технологиямыз бен қазіргі технологияны салыстыруға болмайды. Ол кезде жай ғана алдымызда компьютерменен жаңағы процессорны монитор ғана болды. Екі күндік семинар аяқталысымен телеком жұлдыздары атты ән байқау өтеді. Оған 5 облыстан жиналған Қазақ телекомның әншілері қатысып, бақтарын сынайды. Астана қаласының намысын көк тудың желбірегені және құстар қайтып барады әндерімен Гүлназ Рамазанова қорғамақ. Телеком жұлдыздарына арналған ән сынағы өтілуде. Біз соған қатысамыз және осы басқа да жұлдыздарға сәттілік тілеймін. Жақсы семинар өтеді деп ойлаймыз және де бұл да өте қазақ тілін дамытуға өте маңызды деп ойлаймын. Бұл семинарда 2014-2016 жылдар аралығында қазақ тілін дамыту үшін атқарылатын істер мен шаралар талқыланды. Сонымен бірге 2015 жылы Қазақ телекомның бөлім басшылары арасындағы ең үздік тіл маманы байқауын өткізу жоспарлануда.
Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспан, бірінші қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.